Әлемде індет жұқтырған балалардың саны артып барады. АқШ-та небәрі 2 аптада 84 мыңнан астам балаға COVID-19 диагнозы қойылған. Жағдайдың күрделенуіне байланысты бірнеше өңірде мектептер жабылды, оқушылар онлайн оқуға көшті. Италиядағы жағдайда мәз емес, мұнда мұғалімдер оқушыларды далада оқытып жатыр, ал Испания мектептегі арақашықтықты бақылау үшін волонтерлардың көмегіне жүгінді. Америкалық педиатрия академиясымен балалар ауруханасы қауымдастығы коронавируске шалдыққан балалардың көбейіп бара жатқанын жария етті. Қазан айының 1-нен 15-не дейін аймақта 84319 бала коронавирус жұқтырған. Ал пандемия басталғалы COVID-19-ға тест тапсырған 741 мың баладан дерт анықталды. Сонда 100 мың баланың 1 мыңға жуығынан инфекция табылған. Эпидемиологиялық ахуалдың ушығуына байланысты Нью-Йорк пен Лос-Анджелесте бірнеше мектеп жабылды. Ал Бостон қаласындағы барлық 55 мың оқушы бүгіннен бастап қашықтан оқуға көшті. Эпидемиологиялық ахуалдың күрделенуіне байланысты балалардың қашықтан оқуына тура келеді. Денсаулық сақтау саласының мамандары жағдайдың оңалғанын растағанда ғана мектептерді қайта ашаламыз. Тақауда дәрі-дәрмек өндіретін америкалық Pfizer компаниясы COVID-19-ға қарсы әзірленген вакцинаны балалар арасында да тестілеу үшін рұқсат алды. Сөйтіп, 12 жастан асқан жеткіншектерде клиникалық сынақтан өтіп жатыр. Цинциннати ауруханасының вакцина зерттеу орталығының директоры бұл шара коронавирустың алдын алу үшін қолға алынған әрекет дейді. Екпенің балаларға да қаншалықты тиім дегенін жіті тексеруіміз керек. Өйткені келесі оқу жылында балаларға арналған әрі лицензиясы бар вакцина қолданысқа шықпауы мүмкін. Сондықтан клиникалық зерттеу жұмыстарын қазірден бастап қолға алғанымыз жөн. Италияның Неаполь қаласында да коронавирустың тез таралуына байланысты мектептер жабылды. Алайда жергілікті ұстаздар оқуды жалғастырудың амалын тапқан. Олар сабақты балалардың үйіне жақын аулада өткізіп жатыр. Эпидемиологиялық ахуалды ескерген мұғалімдер сақтық шаралары жайлы да ұмытпаған. Қауіпсіз қашықтықтың сақталуы үшін оқушылар бірнеше топқа бөлінген. Оқуды қалай жалғастырсақ болады деген оймен басым қаттым. Сосын оқушылардың ата-анасына қоңырау шалып, балалардың мектепке қайта оралғысы келетінін білдім. Ақылдаса отырып, таза ауада сабақ өткіземіз деп шештік. Қауіпсіз қашықтық демекші, Испанияның Барселона қаласында оқушылардың мектепке кіріп шығуын енді волонтерлер қадағалайтын болады. Өйткені балалар сабақ кезінде бір-бірінен алшақ отырғанмен өзге уақытта бұл ережеге мән бермейді. Сол себепті 25 мектептегі оқушылардың қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін еріктілер арнайы дайындық курсынан өте бастады. Ал Мәскеуде бастауыш сынып оқушылары партаға отырды. Дәрігерлер олардың жоғарғы сынып оқушыларына қарағанда өте сирек ауыратындығын алға тартады. Сонымен қатар бастауыш сынып оқушыларының компьютермен жұмыс істеп білім алуы қиынға соғып тұр. Арайлым Жақсылыққызы, Самат Әубәкір, Хабар 24.